алейкум, менің каналыма қош келдіңіздер бүгін сіздерге осындай ауызашарға немесе сәресіне ішіңізге болатын өте дәмді әрі тойымды болып келетін тауықтан көже дайындайтын боламын каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыз басқа да жаңа видеоларымды жіберіп алмайтын боласыз бізге қажетті заттарымыз тауықтың аяқтары және де дәміне қарай тұз қара бұрыш күріш сарымсақ қартоп сәбіз көк сарымсақ және де лавровый лист қажет болады кастрюльдегі суымызға тауығымыздың аяқтарын салып қайнағанша күтеміз одан кейін сарымсағымызды осылай ұсақтап жақсылап төртбұрыштап турап аламыз қартобымызды өте кішкентай қылмаймыз орташа көлемде төртбұрыштап турап алуымыз қажет болады одан кейін картобымыз қарайып кетпеу үшін суға салып қоямыз көк сарымсағымызды өте ұсақ қылып турап аламыз теркамыздан сәбізімізді жақсылап өткізіп алуымыз қажет болады одан кейін сорпамыз қайнағаннан кейін осылай бетінде көбіктер пайда болады оны жақсылап тазартып аламыз тауықтың аяқтары дайын болғаннан кейін бөлек ыдысқа алып алып күрішімізді біртіндеп салып дәміне қарай тұзымызды картобымызды салып араластырып одан кейін сәбізімізді сарымсағымызды салып барлығын жақсылап араластырамыз одан кейін бетін жауып дайын болғанша күтеміз тауығымызды сүйегінен жақсылап ажыратып аламыз одан кейін осылай төрт бұрштап турап аламыз көжеміз кішкене дайын болатын кезде дайын етімізді лавровый лист қара бұрыш тұз көк сарымсағымызды салып кішкене араластырамыз одан кейін 5 минуттай қайнағаннан кейін лавровый листті алып тастайтын боламыз Лавровый көжеде көп ұстаудың қажеті жоқ өйткені көжелеріңізде қышқыл дәм пайда болуы мүмкін міне біздің өте дәмді әрі қолжетімді заттардан тұратын ауызашарға өте жеңіл ә, дайындалатын яғни тәбетіңізді ашатындай өте керемет болып шығатын көжеміз дайын болды міндетті түрде ауызашарға немесе сәресіне дайындап көруіңізге болады және де каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыз басқа да жаңа видеоларымды жіберіп алмайтын боласыз ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын